Армысыздар, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Облыс әкім Ерлан Қошанов көмір үшін биылғы жылы былтырғыдай ұзын сонар кезектің қайталанбауын тапсырды. Аймақ басшысы қатты отынды сатушы орындардың жай күйімен танысып қайтты. Қарағандылық фермерлер қатты сұрыпты бидай түрін Еуропаға экспорттамақ. Аймақ басшысы егін алқаптарында болып, бидайды тазалау, кептіру, сақтау сияқты кешенді жұмыстармен танысты. Алло, біз дарынды жастарды іздейміз. Дәл осындай атаумен Қарағанды мемлекеттік медицина университетінде байқау өтті. Облыс әкімі Ерлан Қошанов көмір үшін биылғы жылы былтырғыдай ұзын сонар кезектің қайталанбауын тапсырды. Аймақ басшысы қатты отынды сатушы орындардың жай күйімен танысып қайтты. Сондай-ақ шаһардың әлеуметтік маңызы бар нысандарын аралады. Оның ішінде логистикалық орталық, емхана, балабақша және жаңадан салынып жатқан тұрғын үйлер де бар. Облыс әкімі Ерлан Қошанов әуелі жалынды отан көмір таратушы орнына барды. Қазіргі таңда мұнда 9000 тонна қатты отын бар. Күніне 200 машина тасымалдайтын көрінеді. Жылыту маусымына қарсы 65% жекеменшік секторлар көмірмен қамтамасыз етілген. Тіпті аймағымыздағы барлық қала аудандар кесте бойынша кезегімен көмір алып жатыр. Былтырғыдай дау тудырмас үшін биыл көмір тасу ерте басталған сынайлы. Алдыңғы жылмен салыстырғанда биыл жағдай біршама қалыпқа келді. Көмір өндіруде мәселе жоқ деп айталамын. Себебі жұмысымызды 2 ай бұрын ерте бастадық. Барлығы үлгеріп алып жатыр. Біз таң сәріден бастап соңғы келушіге дейін жұмыс жасаймыз. Сондай-ақ жұрт арасында жанғақ деп аталып кеткен қара отынды өндіруді жоспарлап отыр. Ол үшін арнайы жабдықты алып қойған. Кәсіпорын мамандары осы бір-екі аптада орнатып, дайын болатын айтады. Аймақ басшысы Шұбаркөл көмір компаниясы күн сайын Қарағандыға 30 вагон көмір жөнелтіп отыруын тапсырды. Бұдан бөлек ұзын сонар кезек болмау үшін барлық жағдайды жасау керектігін айтты. Подвижные аппараты позволяют работать как с фурами, так и с газелями непосредственно. То есть она выдвигается, все ускорено, завозится на электротележках. Нет необходимости ручного труда абсолютно. Ал келесі нысан Аль-Фарух көтерме үлестіру логистикалық орталығы. Екі кезеңнен тұратын жобаның құны 10,5 миллиард теңге. Мұнда азық-түлік орталығы, қоймалар, көкені сақта орындары бар. Компанияның басшылығы орталық арқылы аймақты азық-түлікпен қамтуға мүмкіндік беретіндігін айтады. Оған қоса мұнда делдалдық жойылады. Яғни өнім өндірушілер өнімдерін тікелей делдалсыз саудаға шығармақ. Климатты қойма осы ағымдағы жылдың қараша айында іске қосылады деп жоспарланған. Ну, хороший вид даже. И сколько по 7,20-25 здесь? Порядка под его критерий. 30 квартир мы уже определили под это. Бұл оңтүстік-шығыс бөлігінде орналасқан жаңа тұрғын үй құрылысы елбасының бес әлеуметтік бастамасымен қолға алынып отыр. 2019 жылы жоспар бойынша 300-ден астам пәтер 7-20-25 бағдарламасы арқылы берілмек. Можно отдыхать, да? Раньше не было такого. Сондай облыс әкімі 250 балаға арналған дарынды бала балабақшасына нөмір 8-ші емхана және Гапиев көшесінің бойындағы қоғамдық саябақтын жай күйімен танысып қайтты. Сонымен қатар Ерлан Қошанов степной маңындағы аулалардың абаттандыру жұмыстарында көрді. Қала тұрғындары аймақ басшысымен әңгімелесіп, қаланың өміріндегі 10 өзгерістерге ризашылықтарын білдірді. Ажырқын Сисен, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шайнин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал қарағандылық фермерлер қатты сұрыпты бидай түрін Еуропаға экспорттамақ. Облыс әкімі Ерлан Қошанов Осакаровка ауданындағы бірнеше шаруа қожалығын аралады. Аймақ басшысы сапар барысында егін алқаптарында болып, бидайды тазалау, кептіру, сақтау сияқты кешенді жұмыстармен танысты. Биыл аймағымызда алғаш рет дәл егіншілік технологиясы жүргізілді. Сандық технологиялық амалды Найдаровский компаниясы жүзеге асыруда. Бұл тәсіл егіннің табиғи қасиетін жоғалтпай, өнімділікті ұлғайтуға мүмкіндік береді. Өңірде 550 гектарға қатты сұрыпты бидай, яғни австриялық дурум тұқымы егілген. Шара аясында өлшеулер мен сараптамалар цифрлау бағдарламасы аясында тегін жүргізілді. Сонымен қатар егін алқаптарында жердің температурасы мен ылғалдылығын көрсететін метеостанциялар орнатылған. Жаңа технологияның көмегімен бірге гектардан 50 центнер өнім жиналады деп жоспарлануда. Компания басшысы Павел Лушак өнімді өткізу жолдарында жоспарлап қойған.
Эффективный сорт. Азбека. Европа? Европа? Да. Кто, Австрия? Австрия, Италия. Италия. На макароны? Да. Очень хорошие показатели, характеристики очень хорошие. А по цене как? Она дороже. Цена дороже, да, где-то на 40% от наших цен, от мягкой пшеницы. То есть сбыт вы наладили? Сбыт проблем нету. Вообще просят, ждут, да. Тогда надо увеличивать. Очень хорошее качество показывает у нас, очень хорошее качество. Дихандардың айтуынша, жаңа технология бойынша эксперимент жүргізілген алқапты өнім көлемі жоғары көрсеткіш көрсетіпті. Келесі жылы қат сұрыпты бидай егілген алқапты 5 есе көбейту көзделуде. Аймақ басшысы шаруалардың осындай жоғары көрсеткішке жеткізетін технологияға көшу қажеттігін атап өтті. Если сбыт есть, урожайность хорошая, надо переходить. В этом направлении, да, надо двигаться, я считаю. Тем более через цифровизацию. Облыс әкімі келес сапарында Ясная Поляна жауапкершілік шектеулі серіктестігінің бидайды тазалау, кептіру, сақтау жұмыстарымен танысты. Мұнда немістердің технологиясы мен құрылғылары қолданылады. Ауатор сепараторының өнімділігі сағатына 60 тоннаны құрайды. Үстіміздегі жылы дәнді дақылдар мен бұршақ дәнділер жинау облыс бойынша 826 мың гектарды құрайды. Сондай ақ ауыл шаруашылық құрылымдарында 9287 гектар алқаптан картоп және 1500 гектардан көкөністер жиналу көзделіп отыр. Облысымызда астық жинау жұмыстары 1 қазанға дейін аяқталуы тиіс. Жаңабек Нар, Дастан Шанин, 1 Қарағанды телеарнасы. Сонымен қатар облыс әкімі Ерлан Қошанов жұмыс сапары барысында Қарағанды Жезқазған тас жолындағы жөндеу жұмыстарының нәтижелерімен танысып қайтты. Өткен жылдан бастап мұнда 389 шақырым жол бөлігі жөнделді, ал жолдың жалпы ұзындығы 513 шақырымды құрайды. Келесі жылы тағы 60 шақырым жол бөлігін жөндеу жұмыстары жоспарланған. Оның ішінде 20 шақырымы суық ресайклеу әдісі арқылы жүзеге аспақшы. Алдын ала есептеулер бойынша жөндеу жұмыстарына шамамен 900 миллион теңге қажет көрінеді. Сондай-ақ 2019 жылы Жезқазған Қызылорда автожолының қаты тозған 20 шақырым бөлігі жөнделеді деп жоспарланып отыр. Бұған қоса жол жөндеушілер Қаражал және Жәйрем кетіне барар жолды да қалыпқа келтіруді көздеп отыр. В этом году как качество? Качество в этом году хорошее. Да, дұрыс. Контроль идет. Теперь Ерлан Жақаш, перспективный план. Помимо этого, мы в этом году, если в прошлом году от Жезгазгана в сторону Кызылорды 43 километра мы следили в прошлом году, в этом году самый плохой участок выбрали 20 километров. И от Алло, біз дарынды жастарды іздейміз. Дәл осындай атаумен Қарағанды мемлекеттік медицина университетінде байқау өтті. Іс-шараның негізгі мақсаты білім ордасындағы әр түрлі үйірмелерге қатысушылардың қатарын талантты студенттермен толтыру. Рухани жаңғыру бағдарламасы аясында ұйымдастырылған шараға 100-ден аса үміткер қатысты. Бұл байқау Қарағанды мемлекеттік университетінде жылда дәстүрлі түрде өткізіледі. Негізгі мақсат білім ордасындағы дарынды жастардың шығармашылық әлеуетін ашу болып табылады. Биылғы жылы бұл шараға 100-ден аса студент қатысты. Ал ұйымдастырушылар түрлі үйірмелер студенттердің оқуына кедергі болмайды деп сендірді. Бірінші бізде марафон болып табылады, яғни бірінші іріктеу марафон. Аталған конкурста біз өзіміз әрбір кружок өзіне қажетті студенттерді таңдап алады. Нәтижесінде арнайы кружоктарға, аудиторияларға бөлініп, сол жерде кружоктың, яғни үйірменің жоспары көрсетіледі. Шараның мақсаты, яғни болашақ медицина қызметкерлерінің шығармашылық әлеуетін ашу, қолдау, және сонымен қатар университетіміздің мәдени корпоративтік жұмыстарын дамыту болып табылады. Іс-шараға тек студенттер ғана емес, университеттегі үйірмелердің жетекшілері де қатысты. Ұйымдастырушылардың сөзінше жыл сайын әр шығармашылық ұйымдарға кем дегенде 15 студент жазылатын көрінеді. Мәселен, Жыр Жауһар атты ақындар тобы өткен жылы 20 студентпен толыққан екен. Аталған клубтың жетекшісі білім ордасында сөз құдіретін түсінетін және де сол сұлулықты дүниеге әкелетін жастар жетерлік дейді. Біздің үйірмеге жылына 15-20 шақты бала келеді. Медицина саласында сөз құдіретін түсінетін және де сол сұлулықты дүниеге әкелетін тұлғалар бізде бар. Және де айтарлықтай бүгінде болады деген ойдамын. Біздің конкурсқа қатысушы студенттерге сәттілік тілеймін. Іріктеу шарасына жылда бірінші курстың студенттері толық қатысатын көрінеді. Атап өту керек, медицина университетінде 20-дан аса шығармашылық үйірме бар. Тіпті шығармашылық курстардың қатысушылардың арасында республикалық байқаулардан жүлде алып жүргендерде аз емес.
мысалға вокал курсының студенттері бірнеше жыл қатарынан облыстық және де республикалық сайыстардан жүлдемен оралған екен. Айдар Дәуренұлы, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші қарағанды телеарнасы. Қаламызда мемлекеттік әлеуметтік тапсырыс бағдарламаларын жақсарту үшін сала аралық байланыстар мен бақылауды құру тақырыбында дөңгелек үстел жиыны өтті. Медицина саласының қызметкерлері мен қоғам қайраткерлерінің қатысуымен өткен жиын барысында жаһандық қордың жетіске қарсы күрес жөніндегі грантын Қазақстанда іске асырудың маңыздылығы қызу талқыланды. Жықтырылған иммун тапшылығы синдромының алдын алу және бақылау жөніндегі республикалық орталығы ұйымдастырған шара барысында адамның иммун тапшылығының вирусының алдын алу саласындағы үкіметтік емес ұйымдар рөлін және Қарағанды облысындағы бірлестіктер ұсыналатын қызметтер мәселелері қаралды. Іс-шараның негізгі мақсаты мемлекеттік әлеуметтік тапсырыстарды жүзеге асыруда әлеуметтік келісім шарттар механизмі мен салааралық өзара іс-қимылды жүзеге асыру үшін негіздерді құруды назарға алу. Жетістің алдын алу және оған қарсы күрес жөніндегі республикалық орталықтың бас директоры адамның иммундық тапшылығы вирусын жұқтыру жағдайын айтып өтті. Қазіргі уақытта ВИЧ инфекциясының таралуы 15 пен 49 жас аралығын қамтып отыр. Бұл көрсеткіш бәсекеге қабілеттілік индексінің жаһандық бағалауында көрсетілген. Ол 0,2% көрсеткішінде көрсетіп тұр. Бұл дегеніміз Қазақстанда ВИЧ инфекциясының бар екендігін көрсетеді. Оны құраушы факторға ВИЧ инфекциясын жұқтырып алуға қауіпті жоғары инъекциялық есірткі қолданатындар мен жүзекшілер тобы құрап отыр. Айта кетейік, Қазақстан жаһандық қордан ЖИЦ, туберкулез және безгекпен күресу үшін 4,5 миллион доллар грант алды. Республикалық орталық грантты АИТВ инфекциясын алдын алу іс-шараларына, оның ішінде үкіметтік емес ұйымдарға әлеуметтік тапсырыстарды орындау жұмыстарына бөледі. Грант Астана, Алматы және Қарағанды облыстарында жүзеге асырылады. Шолпан Амантай, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бір жылдан бері Қарағандыда жаңа сауда алаңы онлайн сауда базары қызмет атқаруда. Оның құрылтайшылары қарағандылық үш азамат. Кәсіпкерлер палатасының бизнес-тренерлері Айбек Жартыбаев отандық өнім сауда сайтын әлемдік деңгейге жеткізуді көздеп отыр. Елімізде қаншама сауда жасайтын сайттар жұмыс істейді. Алайда оның бәрі шетелдік. Қазақстандықтар жылына шамамен 500 миллион ақш долларынан астам қаржыны шетелдік компанияларға жұмсайды екен. Сондықтан қарағандылық кәсіпкерлер Қазақстанда онлайн үлгідегі бірегей сайт жасап шығарған. Онлайн сауда алаңының тағы бір ерекшелігі мобильді қосымшада тиімді ойластырылған. Қазіргі таңда сауда сайтын компьютерден де, мобильді қосымшасын ұялы телефоннан да пайдалануға болады. Отандық өнім латын әліпбиінде жазылатын алғашқы сайттардың бірі. Сондай-ақ сайтта кириллица, латын, ағылшын, қытай графикасында қолданылады. Онлайн сауда алаңы бес үлгіде түрлі тауар саудалайды. Біріншіден ол жаңағындай үй сату, жаңа пәтерлер сату, недвижимость дейді ол. Екіншіден автокөлік сату, сату және сатып алу. Үшіншіден жаңағындай товарлар. Және одан кейін ұсыныстар, услуги дейді мысалы. Және де біз ол кезге малда да кірісіп қалған болатынбыз. Айбек Жартыбаев кәсіпкерлер палатасының бизнес тренері. Сонымен қатар былтыр осы сауда сайтының атынан Алматыдағы стартап байқауға қатысып, жыл идеясы номинациясын ұтып алыпты. Сонда қазылар алқасы бұл сауда сайтының жобасын жоғары бағалаған екен. Бүгінде сауда алаңының қарапайым халыққа қолжетімді тиімді болатындай тұстары жасалып жатыр. Сондай-ақ компания Қырғызстан, Ресей, Қазақстан көлемінде жұмыс атқаруда. Алдағы уақытта сайтты заман талабына сай жаңғырту, кеңейту де жоспарлануда. Бүгінгі таңдағы еліміздегі өзекті мәселелердің бірі ол осы еліміздегі интернет коммерция, ол осы электронды коммерция дейді, интернет арқылы осында дамыту болады. Сол себепті осы біздің сауда оған түбегейлі әсер етіп, оған септігін тигізе алады. Бұл сауда алаңында тұтынушы өзінің қалаған бағасын қоя алады. Сондай-ақ кәсіпкер де тұтынушы да сауда алаңында тікелей өзара ортақ келісімге келеді. Ғаламторды тиімді қолдану заман талабы. Болашақта барлық дүние интернет желісі арқылы жүргізіледі. Сонда өзіміздің отандық өнімдер көш бастауы тиіс. Жаңабек Нар, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Шахарымызда қоғам қайраткері Оразгүл Асанғазы қызының өзінді жаса семинар-тренингісі өтті. Аталмыш шараны рухани жаңғыру бағдарламасы аясында Болашақ академиясының гуманды педагогика орталығы ұйымдастырып отыр. Бәсекеге қабілетті мемлекет, бәсекеге қабілетті азаматтардан басталады, дейді тренинг авторы Оразгүл Асанғазығызы. Белгілі қоғам қайраткері арқа жерінде өзінді жаза семинар-тренингін өткізді. Экс-депутат елбасы мақаласында айтылған ұлттық код, ұлттық прагматизм тақырыптарында терең әңгіме өрбітті. Ұлттық код деген ол біздің өзіміздің терең тарихымыз, ол біздің тіліміз, дініміз, ол біздің салтымыз, дәстүріміз, яғни осы нәрселердің барлығы қайта келсе, біз нағыз рухты қазақ боламыз. Бүгін Қарағандыға келдім, мақсатым жұртқа қазақ ұлтының өкілі болуды, қазақ болуын мақтаныш тұтылды айту. Онда үш байлық деп айтам, әуелгі байлық денсаулық, екінші байлық онсаулық, үшінші байлық ақжаулық, отбасы. Осының береке бірлігі туралы әңгіме болады. Ал қатысушылар болса, жақсы көңілке мен әсер алғандарын жеткізді. Тренингке Оразгүл Асанғазығызын бұрыннан білетін, ол кісіні өздеріне үлгі санайтындар жиналған. Оразгүл апайдың семинарынан алып жатқан әсеріміз ерекше. Апай қоғам қайраткері ретінде осы жасына шейін қаншама жетістікке жеткен тәжірибелерімен алмасып, өзінің осы жасқа келіп отырса да осындай шыныққан жаңағындай білімімен бізді бүгін кеп сусындатып жатыр. Алып жатқан әсерлеріміз ерекше, мынандай оқулықтарын, жұмыс дәптерлерін таратып жатыр, әртүрлі тибеттік жаттығуларын көрсетіп жатыр. Сондай ақ тренинг авторы қатысушылармен сұхбат құрып, түрлі жаттығулар орындады. Бұдан бөлік денсаулық тақырымында да әңгіме өрбітті. Соңында барлық қатысушыларға сертификаттар табысталды. Ажырқын Сейсен, Аман Қожанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ардақты ғайын, бүгінге арналымызға түскен ақпараттар легі осындай болды. Егерде бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-46 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан да тамашалай аласыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.